Ресей, Армения, және қырғыз елінен әкелінген көліктер ел аумағында әлі бір жыл жүре алады. Алайда жүргізушілер 2021 жылдың наурыз айына дейін кедендік және утилизациялық салымдарды төлеп ресми тіркеулері тиіс. Немесе темір тұлпарларын елден шығарулары керек болады. Ассалому алейкум, эфирде өзектінің кезекті саны, қазір осы тақырыптыға ұзаймыз. Шетелі номерлерін таққан көліктерді елден шығару туралы бастаманы ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев көтерген еді. Оған себеп Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерден автомобиль сатып әкелгендер елдің тиісті органдарында тіркелмей жол ережелерін жиі бұзып тұрған. Сәйкесінше заң бұзушылықтары үшін жазаға да тартылмаған, ал полиция тәртіп бұзғандарға шара қолдануға дәрменсіз болды. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерден әкелінген көліктер жылдамдықта асырып, ойына келгендерін істеп жазасыз қалады. Сондықтан оларды Қазақстанда тіркеп бақылауға алу қажет. Ал жүк жолаушы тасымалымен айналысатын шетелдік көліктер құзырлы органдарға тіркеліп салық төлеуі тиіс. Транзиттік номермен жүргендер мен туристтер де 10 күннен кейін уақытша тіркелуі қажет. Алайда шетелдік көліктерді тізгіндеген жүргізушілердің айтар өз уәждері бар. Олар елдегі жаңа көліктердің бағасы қалта көтермейтіндігін айтты. Шетелдік көліктерді ресми тіркегілері келсе де, баш салықтарының да төлемі жоғары екенін жеткізді. Бәрі қалтаның қамын ғана айтты. Түсінуге болады. Алайда жауапкершілікке қатысты мәселеге келгенде ешкім тіс жармады. Шетелдік көлікті сатып алған адамдар тек барлық кедендік рәсіммен салықтарды төлегеннен кейін ғана автоқұралды пайдалануға рұқсат берілетінін жақсы біледі. Соған қарамастан олар бұл қадамға саналы түрде барып, көліктерді елімізге әкелуді жалғастыра берді. Автокөлік жоғары қауіпті құрал екенін жақсы түсіну қажет. Сәйкесінше оның иесі де болуы міндет. Бүгінде көптеген жүргізуші жауапсыздық танытып, жазадан құтылып жатыр. Жол көлік оқиғасы орын алған жерден ізін суытып, жол қозғалысы ережелерін қорықпай бұзып келеді. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, осындай жүгенсіз жүргізушілердің кесірінен 132 адам қаза тапты. Даудамайға қарамастан халықтың мұң мұқтажынан хабардар президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін мәселеге нүкте қойды. Үкіметке бір ай ішінде көліктерді уақытша бір мезетті тіркеу тетігін әзірлеуді тапсырды. Жүргізушілерге келер жылдың наурызына дейін түйткілдің түйінін шешуге уақыт берді. Үкіметке Еуразиялық экономикалық одақтан Қазақстанға 2020 жылдың 1 ақпанына дейін көлік әкелген азаматтарға уақытша тіркеуге тұру мүмкіндігін қарастыруды тапсырамын. Ол тіркеу 2021 жылдың 1 наурызына дейін жарамды болады. Шеттен кіргізілген көліктер техникалық регламент талаптарына сай болуы тиіс. Яғни азаматтар тіркеу алымдары мен мемлекеттік баж салықтарын толық өтеулері тиіс. Жалпы бүгінде сақтандыру компаниялары ұсынған ресми дерек бойынша республикада шетелдік номерлі 169 мыңнан астам көлік бар. Ал бейресми мәлімет бойынша олардың саны 200 мыңға жуықтаған. Тәуелсіз автокөлік одағы тәртіп сақшылары бұған дейінде қырғызстандық көліктермен күресіп, соңында барлығы тынышталғанын айтады. Дегенмен бұл жолғы талап жолдағы апаттардың көбеюімен және басқа да құқық бұзушылықтардың белең алуымен байланысты болып отыр. Сондықтан сарапшылар аталған көлікті алған елдеріне қайта сатып, не болмаса бекітілген тәртіпке бағынуға кеңес беруде. Бүгінгі айтарымыз осымен тәмам. Сіздермен болған Жұрағат Баман.